1973 жылы жылдардан бастап мәдениет саласында қызмет еттім. Ортоколог меңгерушісі болып жұмыс істедім. Сол кезеңдерде осы халқымыздың мақтанышына айналған Манап Көкенов халық ақыны, Бексұлтан Байгенжей және көптеген өнер саңлақтарымен өнерде сапарласып болдым. Солардан тәлім тәрбие алдым, өстім. Сол арқылы өнерге келдім. Кейінгі кездерде сол 80-ші жылдардың төңірегінде бастап осы ән өнеріне бойып келе жатырмын. Осы жүзден астам әндерім бар, терме толғауларым бар. Сол ендігі орындалатын әнім мынау аяулы асыл жарым. Осы кезеңдегі қиын кезеңдегі аналарға арналған іспетті және өзімнің үйдегі жарыма арнаған әнім аяулы асыл жарым. Аяулы асыл жарым. Орында дегенде шексіз арым болып айтылар әнім болып кездестің бақытыма аяулы жарым болып сені берген мен қалай өкпелеймін көңілі санақтарым өткенді ұмыт жаным тілейін жан жылуын отбасын жылытқаным жарым сырыңды жасырмағын
шуақ нарын.